салып, не болмаса мәжбүри түрде түсіріп тастайды. Мәжбүри түрде жаңағыдай бала өздері заңына тура келмей қалса, ол сенің күйеуің қосыла ма, қосылмай ма, онымен қатысы жоқ, түсіріп етеді. Қарсылық шыққандар болса, жаңағы лагер деген аты бар, жаңағы аты жаманға кіреді. Сол үшін де халық қорқады ғой. Ай болды дейді. Қазір ол жерде мүмкін туудан да қорқатын шығар менше. Әмді әң ақырғы қатымлық аяллық немеміздің түгеп кетілгендек ашта есиятта әлі қияды. Әм болды біз түгештік. Әмді біз бұндекен баллық боламаймыз. Bizning endi haqiqatan bir ojiz, haqiqatan bir bechora, shunchalik bir ojiz, endi har qanday ishga ma'qul demay amal yo'q. Masalan, bir yoqqa qochib ketamiz biz. Desakmi qochamaymiz-da, endi bizda hech qanday ya pasport, har qanday narsamizni olgan. Shu kunni ko'may amal yo'q. Endi hisobda bu bir usti ochiq turba.